Елбасы жолдауында жүктелген міндеттерді жүзеге асыруда неміс кәсіпкерлері ұсыныстарын білдірді. Мәселен, Германияның энергетика жөніндегі агенттігі энергетикалық тиімділік және энергияның балама көздерін екі жақты дамытуға қызығушылық танытып отыр. Біз қазақстандық әріптестерімізбен жасыл энергия жобасы саласында бірігіп жұмыс жасаудамыз, яғни электромобильдер мен биологиялық отынмен жүретін көлік түрлеріне инфрақұрылым құрастыру керекпіз. Осы еңбектердің нәтижесін Экспо 2017 халықаралық көрмесінде көпшіліктің назарына ұсынамыз деп жоспарлап отырмыз.